Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, Жетісу арнасы тікелей эфирінде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, сурдодырмада әріптесім Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Жылыту маусымына қаржы уақытында бөлінді, ал жұмыс толық жүргізілмеді. Бүгін Олжас Бектенов үкімет отырысында қысқа дайындықты сынады. Еңбек еленді, Алматы облысының фельдшері алтын жүрек сыйлығын жеңіп алды. 10 күннен кейін адам папилломасы вирусына қарсы вакциналау басталады. 11 жастағы қыздарға салынатын екпенің тиімділігі қандай болмақ? Қыс қырасында ел аумағындағы жылыту кәсіпорындары мен станса қоймаларында 3,7 миллион тонна көмір және 90 мың тонна мазут жинақталған. Бірақ бұл жеткілікті көлем емес. Осыған байланысты бүгін үкімет жылыту маусымына дайындық жұмыстарын тағы бір пысықтап алды. Олжас Бектенов жауапты министрлермен бірқатар облыс әкімін тыңдап, жылу көздерін инженерлік желілерді, әлеуметтік нысандарды дайындау және отын жеткізу бойынша ақпар алды. Жұмыс жүріп жатқанымен кей облыстарда әлі де болса кестеден кешігу бар екені анықталды. Премьер-министрдің алдында есеп берген энергетика министрі Алмасадам Сәтқалиевтің дерегіне сәйкес, биыл республика бойынша 10 энергоблокты, 25 қазандықты және 45 турбинаны күрделі жөндеу жоспарланған. Бірақ жоспар толығымен жүзеге аспаған. 9 энергоблок, 27 қазандық, 5 турбина әлі де бітпеген. Осыған байланысты үкімет басшысы жылыту маусымының басталуына бір айдан аса уақыт қалғанын еске салды. Олжас Бектенов жұмыстардың ауқымды бөлігін ең соңғы күндерге қалдыру әдеті жұмыстың дұрыс жоспарланбағандығы деп жауаптыларды сөкті. Бекітілген жөндеу жұмыстарының кестесін ауыстыра салу, құжат дайындау және отын қорын жинау мерзімдерін сақтамау фактілері жылдан жылға қайталанып келеді. Әркім өз ісіне жауапты қарайтын болса, мұндай келеңсіз жағдайлар орын алмас еді. Облыс әкімдеріне осындай осал тұстарға назар аудару туралы бірнеше рет айтылды. Тіпті жөндеу науқаны кезінде тәуекел тудыру мүмкін нақты жағдайларды атап көрсетіп, шұғыл шаралар қабылдау қажеттігі туралы тапсырмалар да берілді. Алайда үш ай өтті, баяғы жартас сол жартас өзгеріс шамалы. Сол өңірлер әлі артта, сол баяғы кешіктіру, кейінге шегеру тағы басқа. Сонымен қатар үкімет басшысы жылыту кезеңіне дайын кәсіпорындарға энергетика министрлігі әзірлік паспортын бере бастады. Уақытында алмаған өңір әкімдерінің жауапты орынбасарлары жауапкершілікке тартылатын болады деп ескертті. Жалпы жылыту маусымына қажетті отын қоры аз станцияларда анықталды. Оған конкурстық жұмыстардың кеш басталғандығы себеп. Жоспар кестеге сәйкес емес, сондықтан уақытылы дайындалады дегенге сену қиын деп баса айтты. Өнеркәсіп және көлік министрліктеріне көмір мен мазут жеткізу бойынша Қазақстан темір жолының және өңірлердің міндеттемелерін орындау мәселелерін қатаң бақылауда ұстауды тапсырамын. Көлік министрлігі, Қазақстан темір жолы компаниясы және өңір әкімдіктері бекітілген кестеге сәйкес коммуналдық тұрмыстық көмір мен мазут көлемін уақытылы жеткізу бойынша шаралар қабылдасын. Әлеуметтік көмірді бизнес субъектілеріне сатуға жол беруге болмайды. Бұл көмір халыққа арналған. Отырыс соңында Олжас Бектенов министрлікпен өңір әкімдіктері бірлесіп, жылу көздері мен жылу желілерінде жөндеу жұмыстарының уақытылы аяқталуын қамтамасыз етуді тапсырды. Сондай-ақ, 1 қыркүйекке дейін білім беру нысандарының толық дайындығын, ал 15 қазанға дейін денсаулық сақтау тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй қоры нысандарының әзір болуын қамтамасыз етсін деген тапсырмалар жүктеді. Алмат Хамид, Ринат Утеев, Жетісу арнасы, Астана. Алматы облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы мобильді тобы Қонаев тұрғындарына құқықтық көмек көрсетті. Іс-шараның басты мақсаты халық көкейінде жүрген сұрақтарға жауап беріп, заңнама бойынша кеңес беру. Қала тұрғындарының 250-ге жуығы мүмкіндікті пайдаланып, сала мамандарына тегін көмекке жүгінді. Халық тарапынан қойылатын сұрақтардың көбі жұмыспен қамту, салық салу, тұрғын үйге қатысты болды. Мамандар қала тұрғындарының жеке жағдайларына бей-жай қарамай заң тұрғысында кеңестерін ұсынды. Алдағы уақытта түрлі сала серіктестерінің көмегімен құқықтық көмек көрсету жұмыстары атқарылатынын айтады. Бүгінгі күні
20-дан астам осындай кездесу ұйымдастырылды. Соның ішінде 1000 адамға тегін көмек көрсетілді. Соның 70%-на осы жерде тікелей нақты көмек көрсетіліп, заңды көмек көрсетілді. 300-нен астамына бақылауға алынды да, соған қаз бақылауда сол құқықтық көмек көрсету бойынша. Отбасының цифрлы картасына Алматы облысындағы 1 600 000-нан аса адам топтастырылды. Жаңа жоба ыңғайлы дейді. Жұмыспен қамтуды үйлестіріп, әлеуметтік бағдарламаларды жүйелеп отырған басқарма басшысы. Жоба проактивті формада, яғни SMS хабарламалар арқылы мемлекетте қолдау шараларын алдын алу мақсатында жүргізілуде. Картада отбасының әлеуметтік, тұрғын үй, денсаулық, білім жөніндегі деректері енгізілген. Осыған байланысты отбасыларға қолдау көрсету шаралары жүйеленеді. Ең бірінші мәселенің бірі жұмыспен қамту шаралары. Жарты жылды қорытынды бойынша жұмыспен қамту орталықтарына 43 мың адам жүгінген. Оның 30 мыңы жұмыссыз мәртебесін алған. Сонымен қатар көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға да мемлекеттік қолдау көрсетілуде. Барлықтарыңыз білесіздер, біз біріншіден көп балалы аналар, мысалы мүгедектер, және де өзінің жағдайының қиын екен, қиын жағдайлы осал топтарға, мысалы біз әлеуметтік жәрдемақы төлейміз. Атаулы әлеуметтік жәрдемақы. Атаулы әлеуметтік жәрдемақы біздің Алматы облысында, мысалы, бұрын 22-ші жылы 60 мың адам болатын болса, 65 мың адам болатын болса, бүгінгі таңда қазір 32 мыңға азайды. Ол дегеніміз, егер мысалы жылдың былтырғы жылмен салыстырғанда, бірінші тамыз 23-те мысалы бізде 9 мың семья болатын болса, отбасы қазіргі таңда 5 мың семьяға азайып отыр. Скрининг аурудың алдын алады. Қонаевқа қарасты Заречный дәрігерлік амбулаториясында 2000-нан аса адам скринингтік тексеруден өтті. Нәтижесінде 400-ге жуығынан қан айналымы жүйесі ауру анықталған. Олардың 19-ы есепке алынып, дертіне сәйкес тегін дәрі-дәрмек тағайындалған. Дәрігерлердің айтуынша, сүт безі ауруларына жүргізілген тексеру кезінде 53 адамның денсаулығынан кінәрат табылыпты. Мұнымен қоса, тексеріс нәтижесінде қатерлі ісігі бар науқастар кездескен. Айта кетейік, Заречный ауылдық амбулаториясына 5800-ге жуық адам тіркелген. Дәрігерлер күніне 30-40 адамды қабылдап, қажетті медициналық көмек көрсетеді. Мұнда тұрғындар үшін акушер-гинеколог, жалпы практика дәрігері, емшара мейірбикесі, фельдшер мамандары жұмыс істейді. Мұнымен қоса емхананың өз лабораториясы бар, ол қажетті заманауи құрылғылармен қамтамасыз етілген. Барлық ем-дом шаралары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында тегін жүргізіледі. Бізде 30 жастан бастап 70 жасқа дейін скринингтік тексерулер өтеді. Өткіземіз ауыл тұрғындарына рак шейки матки деді, жатыр мойнының обыры, рак молочной железы, емшек безінің обыры, рак толстой кишки, тік ішектің обыры, жүрек қантамыр ауруларының алдын алу, өкпе ауруларының алдын алу, және ішек асқазан ішек жолдарының қатерлік ісіктерінің алдын алу анықтау үшін алдын ала сондай скринингтік қаралу өткізіледі. Қыркүйектен бастап жасөспірім қыздарға адам папилломасы вирусына қарсы вакцина салына бастайды. Екпе адам ағзасындағы түрлі жаңа қатерлі ісік түрлерімен күресуге көмектеседі. Мамандардың айтуынша, вакцина аурудың алдын алуға сеп болады. Вирусты жұқтырмаудың және қатерлі ісікті алдын алудың жалғыз жолы вакцинация. Дәл осы вирусқа қарсы екпе алу дүние жүзінің 135 елінде жоспарлы түрде жүргізіледі. 2024 жылы бұл тізімге Қазақстан мен Өзбекстан елдері де ілікті. Вакцинацияның маңыздылығын ескерту мақсатында өңір ауруханасында семинар өтті. Жиынға білікті дәрігерлер мен мектеп ұстаздары да қатысты. Мамандар мектеп пен ауруханада екпе жұмыстары жүретінін мәлімдеді. Айта кетейік, елдегі ерікті түрде вакцинациялау 11 жастағы жасөспірімдерге салынбақ.
Негізі мемлекет тарапынан бұл вакцинация, барлық жоспарлы вакцинациялар тегін ретінде жүргізеді. Адам папилломасы вирусына қарсы вакцинация осы ағымды жылдың 42 айынан мектеп қабырғаларында жүргізеді. 11 жастағы қыз балалар, яғни Алматы облысы бойынша 15 000-нан астам қыз бала осы вакцинацияға жатады. Негізінен вакцинация тегін жүргізілетін болады. Міндетті түрде ата-анасының келісімі қажет болады. Ата-анасының келісімінен кейін ғана қыз балалар егілетін болады. Бүгінде адам папилломасы вирусының 200-ден аса типі тіркелген, оның 14-і жоғары онкогендік қаупы бар вирус екені анықталды. Соның ішінде жатыр мойын обыры әйелдер арасында көп таралған. Әлемде 600 000 адам осы дертпен күресуде, ал Қазақстанда жыл сайын 2000-ға жоқ жаңа жағдай тіркеледі. Сондықтан сала мамандары вакцина салу аурумен күресудің маңызды қадамы екенін ескертеді. Бұл туралы бақ өкілдерімен жүздесу барысында Айдана Жексенбай айтты. Осы уақытқа дейін 270 миллионнан астам вакцинаның дозасы қолданылған. Сол вакциналардың әсерінен жатыр мойны обыры 70%-дан астам төмендеген, тік ішектің обыры 77%, жыныс мүшелерінің қатерлі ісігі 96%-дан 99%-ға дейін тиімділік көрсеткен. Адам папиллома вирусы дененің әртүрлі бөліктеріне және шырышты қабаттарына әсер етеді. Инфекцияның көптеген түрлері қауіпті бола бермейді, дегенмен сақтану қажет. Ауырмаудың жолын іздеген абзал. Аружан Мұратқызы, Абзал Иманәлі, Жандос Өмірбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Алматы облысының фельдшері Алтын жүрек сыйлығының иегері атанды. Облыстық жедел және шұғыл медициналық көмек станциясының аға фельдшері Дархан Бақыткелді 100-ге жуық әріптестері арасынан топ жарып ақ халаттылар абыройын асқақтатты. Білікті маман жеңімпаз жерлесімізбен тілшіміз тілдесіп қайтты. Биыл жас мамандар арасында жас кеңес сыйлығы республикалық байқауы тұңғыш рет ұйымдастырылды. Оған 7 аталым бойынша 700-ден аса үміткер қатысқан. Ал Дархан Бақыткелді медицина саласындағы алтын жүрек аталымына қатысқан 100 шақты ақ халатты арасынан қарызып шықты. Ол Ләудандық нөмірі 21-ші қосалқы жедел жәрдем станциясында 6 жылдан бері аға фельдшер болып жұмыс істеп келеді. Жедел жәрдем қызметі оңай емес. Қазір қиын мамандықтардың бірі деп айтсам болады. Себебі кез келген жаңағы жол апаты болсын, науқастың өміріне тікелей қауіп төнген кезде бірінші көмек қолын созып қасынан табылатын біз боламыз. Алыста шалғайда жатқан науқас болсын, қандай жағдайда, қыс кезі болсын, жаз кезі болсын, мерекелік күндер болсын, демалыс күндер болсын, біз кезекшілікпен сапалы медициналық көмек көрсетуге тырысамыз. Байқауда жас мамандардың жұмыстағы жетістіктері басты назарға алыныпты. Антқа адал, өз ісіне шебер, жұмысына деген жауапкершілікті бәрінен биік қоя білетін Дарханның елден алған алғысы аз емес. Соның бірі жедел жәрдем көлігінде 7 әйелді босандырып, кіндігін кескен оқиғасы да қазылар бағасынан тыс қалмаған сыңайлы. Алған жүлде алдағы жұмысыма онан арман ынталандыра түседі, дейді жас маман жымиып. Осы уақытқа дейін алғыс хаттар алғаным бар. Жаңағы науқастар жүрек өкпе реанимациясын жасап алып қалғандар бар. Соның 7 әйелді жолда перзентханаға тасымалдау барысында тудырғаным бар. Соның бәрін ашып жазғанмын. Фото, видеоларын бәрін жіберген. Сол бойынша ол қаралған, солдан жақсы жоғары бал алған. Сол есте, негізі естем жоғары бал алған. Менің ойымша, мысалы, жедел жәрдем бригадасының міндеті адам өмірін арашалап құтқарып қалу. Уақытылы, тиімді, сапалы медициналық көмек көрсету. Кез келген жетістік оңайға келмейтіні белгілі. Біз Дархандай дарабоз әріптесімізбен мақтанамыз. Ол шынымен де алтын жүрек азамат, дейді ұжымындағылар. Мінезі керемет, жауапкершілігі жоғары, жұмысқа деген жауапкершілігі жоғары, коллективпен қарым-қатынасы өте жоғары. Дархан Бақыткелдіұлының жетіп жатқан жетістігі енді болашақта жұмыс бойынша болсын, өміріне деген көзқарасы болсын, жігерлендіреді деп ойлаймыз бәріміз. Бұл сыйлықты алатына көзіміз жетті. Бұл 100%. Неге десең, ол еңбек әрқашан елеуіне керек қой. Айта кетсек, ел бойынша алтын жүрек сыйлығын тек 2 дәрігер еншілепті. Олардың әрқайсысы құны 1 миллион теңгелік сертификатқа ие болған. Құрманжан Қасымжанұлы, Азат Мейірманов, Жетісу арнасы.
Америка Құрама Штатының мемлекетті хатшысы Энтони Блинкен таяу шығысқа барды. Сапардың мақсаты Газа секторында атысты тоқтату туралы келісімге қол жеткізу. Ал Пәкістанда шілдеден бері тасқыннан 200-ден аса адам опат болды. Осы және өзгеде жақан жаңалықтары келесі топтамада. Ақштың мемлекетті хатшысы Энтони Блинкен таяу шығысқа барды. Сапардың мақсаты Газа секторында атысты тоқтату туралы келісімге қол жеткізу. Блинкен Тель-Авивте Израиль сыртқы істер министрі Исаак Герцогпен кездесті. Олардың қатысуымен келіссөздер Мысыр астанасы Каирде өтуі керек. Өткен аптада дипломаттар Израиль-Хамас соғысына нүкте қою мәселесін екі күн бойы Дохада талқылаған еді. Жақында Хамас пен Хезбола лидерлері өлтірілгендіктен Иран мен Израиль арасындағы шиеленіс күшейе түсті. Бұл шешуші сәт. Бәлкі ол ең жақсы әрі соңғы мүмкіндік. Кепілдегілерді босатып, атты доғарып, тұрақты бейбітшілік пен қауіпсіздікке жол ашуымыз керек. Жағдай шиеленісіп тұр. Израильге Иран мен Хезбола тарапынан шабуыл жасалу мүмкіндігі де бізді алаңдатып отыр. Пәкістанда шілдеден бері тасқыннан 200-ден аса адам опат болды. Опат болғандар арасында бала көп. Әсіресе елдің солтүстігі мен шығысында жағдай қиындаған. Мұнда 2500-ге жуық үйге су кірген. Бүлінген көпір көп. Пәкістанда шілдеде жауын шашын маусымы басталып, 42-ке дейін жалғасады. Нөсер соңы тасқынға ұласып, жыл сайын жағдай қиындап кетеді. 2022 жылы елдің 1/3 бөлігін су басып, 2000-ға жуық адам қайтыс болған еді. Ол кезде табиғат апатынан 30 миллиард доллар шығын келген болатын. Жаңбырдың тоқтамай жауып жатқанына 3 күн болды. Қала басшысы қолдан келгеннің бәрі жасап жатырмыз дейді. Бірақ нәтиже байқалмайды. Арнайы техника жетпей жатырма, әлде басқа проблемалар бар ма? Осыны түсінбей отырмаз. Жапонияда күріш қоры 1999 жылдан бері ең төмен межеге дейін азайған. Себебі күннің ыстығынан өнім аз жиналған. Бұл бір. Екіншіден, нарықтағы жағдайға туристердің көбеюде әсер етсе керек. Алғашқы жарты жыл ішінде мұнда 18 миллион саяхатшы келген. Содан қазір жастар күріш өсірумен көп айналысқысы келмейді. Қарт шаруалардың жасы ұлғайған соң, егіс алқаптарында жұмыс істейтін адам да азайған. Жалпы ауа райының қолайсыздығы кесірінен биыл әлемде күріш экспортының көлемі қысқарған. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Айгерім Айтмолда, Серік Базылханұлы, Жетісу телеарнасы. 1 қыркүйектен бастап коронавирусқа қарсы вакцина салынады. Жаңа қаулыға сай медициналық ұйымдардың мамандарына бетперде кию жүру талап етілген. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметінше биыл 1300-ге жуық адамнан қауіпті инфекция анықталыпты. Қаза болғандар жоқ, вирус жеңіл түрде өтуде. Бірақ босаңсуға негіз жоқ дейді мамандар. Осы және өзге де жаңалықтары келесі топтамада. Өткен түні Көкшетау қаласының Застанционный кентінде екі тұрғын үй өртке оранды. Алғашқы оқиға 50 шаршы метрлік жеке тұрғын үйдің ауласында орын алып, шаруашылық құрылысы өртенді. Екінші жағдай 20 шаршы метрлік тұрғын үйдің төбе жабыны жанған. Төтенше жағдай департаментінің мәлімдеуінше тілсіз жаудан зардап шеккендер жоқ. Өрттің себебі әлі анықталып жатыр. Астанадағы орталық саябақта орналасқан Атырау көпіріне көлікпен шыққан азамат 15 тәулікке қамалды. Сот отырысында құқық бұзушы кінәсін толық мойындаған. Ол мұндай әрекетке досымен бәстескен соң барғанын және істеген ісіне өкінетінін айтты. Қалалық ауданаралық соты шешім шығарарда тұрғынның осы тектес әкімшілік құқық бұзушылықты бірінші рет жасағанын және әрекетіне өкінетінін ескерді. Қаулы заңды күшіне енген жоқ. Мемлекеттік білім грантын еленбеген талапкерлерде әлі де мүмкіндік бар. Ғылым және жоғары білім министрлігінің өкілдері ол үшін арнайы кол орталығы жұмыс істеп тұрғанын хабарлады. Талапкер экранда көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалып, қосымша гранттар, оқу ақысын жеңілдету және басқа да мүмкіндіктер туралы ақпарат ала алады. Жұмыс уақыты дүйсенбі мен жұма күндер аралығы сағат 9:00-ден кешкі 18:00-ге дейін. Қазақстандықтар Өзбекстанға паспортсыз кіруі мүмкін. Қазір екі ел азаматтарын шекарадан жеке куәлікпен өткізу мәселесі қарастырылып жатыр. Бұл туралы Өзбекстан президентінің сыртқы саясат жөніндегі арнайы өкілі мәлімдеді. Тараптар екі ел азаматтарының жеке куәлігін өзара тану бойынша келіссөздер бастаған. Қазір азаматтарды кеденнен куәлікте ID-карт арқылы өткізу мәселесі қарастырылып жатыр. Айта кету керек, көрші ел 2018 жылдан бері Қазақстан азаматтарына виза
қолайсыз режим енгізген. Ташкентке қыдыруға, оқуға, ем алуға баратын отандастарымыздың саны жыл санап артып отыр. Ғаламтор ақпараттармен дайындаған Нұрфилина Құттыбек, Жетісу арнасы. Алматы қаласының әкімі олимпиада жүлдегерлерін құттықтады. Ерболат Досаев Парижде өткен олимпиада ойындарына қатысқан алматылық спортшылармен кездесті. Нариман Құрбановқа екі бөлмелі пәтердің, ал Ғосман Қырғызбаев, Назым Қызайбай, Александра Лемен, Ислам Сәтбаевқа бір бөлмелі пәтердің сертификат табысталды. Сондай-ақ спортшыларға 5 және 4 миллион теңгеден ақшылай сертификаттар және жаңа автокөліктердің кілті берілді. Әкімдік берген тұрғын үй сертификатынан бөлек Нариман Құрбановқа демеушілер есебінен тағы бір пәтер сыйға тартылды. Олимпиадада елдің намысын қорғаған барлық алматылық спортшылар мен бапкерлік құрам ақшалай сертификаттармен марапатталды. Алматы облысына тиесілі ақпараттар легосы. Бірер минуттан өздеріңізбен қайта жүздесем, арна қосулы болсын.